Сәлеметсіз бе, бақты менің көрмедерім. Өстерге мен мынау асқабақтың науғанында, керемет тәтті асқабақтың науғанында тез дайындалатын самсаға ече бүреке деп атасаңыз да болады. Соны дайындап көрсетіп бар. Соны үстімем сөп қазір дайындап көрек. Міне, ол тағамды жасау үшін бізге керекті заттар. Біз асқабақ алдық, пісіріп алдық, оны мантаваркаға салып. Мантып ешке салып, бір бас пиязды әдемілеп, қуырып алдық бөлек. Енді осыны араластырамыз бірге. Енді осыны мынау әдемілеп араластырып алыңыз қазір. Күшті самса болады дайын. Чебіреке дейсіз ба, самса дейсіз ба. Оп оңай. Асығып келгеніңізде, піскен асқабағыңыз болса болды. Аласты, аласы. Әдемілеп араластырып алыңыз. Енді қазір, енді бізге лаваш керек. Лаваштың екі үлкен жапырағын аласы, ең үлкен лист еді ол ең үлкен. Соны аласыдағы, мен осыған табаңызға байланысты қырқып алыңыз әдемілеп. Мына жар-жағында жұмыртқаның сарысын жақтық. Енді бұл. Қалап, басқа бағыңыз салас. Керемет тағам болады. Еді сақтағандарға керемет тағам болады. Енді мұны үстіне жаба салыңыз. Опамай. Қазір табаға барады. Мұны келесі. Келесінде дәл осындай. Кебірбілер әрімшік қосып жатады, әрімшік қоссаңыз да болады, қоспасаңыз да болады, ұқырып қоссаңыз да болады, қалағаныңыз, өзіңіз не қосықыңыз келіп, сіз жан жағын жапсырып, бәрін жапсырып алып, сосын табаға барып өтейіз. Сіз саладыңыз, қараңыз. Екі минут, екі минут. Екі жағынан, ішінде екісінің бәрі піскен. Құртына ұстап піскен, майсыз табаға әдемілеп толып. Мені майлағаныз, сармайлағаныз. Олда мұны келесісін саламыз. Мұны осылай пісіре беріңіз. Құрқыватырмыз, ортасын кесе отырмыз, қараңыз. Сондай тамаша самса болды. Самса дейсіз ба, чебіреке дейсіз ба. Асқабақтың науқанында керемет тағам болды. Дейті сақтайтындарға, сақтамайтындарға, үлкендерге де, тіске де жақсы керемет тағам. Осылай жасап көріңіздер. Сіздер бұланда жақсы ғып, өте күшті ғып жасап жүрістер, мен оны білемін. Бірақ осы әдісті де көріңіздер. Мына салайып басып, комментарий жасып, менің қыдалы Инстапарақшама да кіріп жүріңіздер, қастарыңыз дәмді болсын.